Тоқтар Әубәкіров атындағы жалпы орта мектебінің 2 А сынып оқушысы Шалатай Дәулет Мұқағали Мақатаев. Үш бақытым. Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған беріп ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан артым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тілімнен түңілмедім. Кей-кейде дүниеде түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дер. Оты сөнген жалғанға жан барсың ба? Ойланбай-ақ кел дағы Отан менен. Түтін түтет, өсіп көбейе бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадыңда ұста, жақсылық күтпегейсің. Оттаңа суық сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан. Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.